Дәріс тақырыбы – курстық жұмыс. Курстық жұмыстың жалпы ережелері. Курстық жұмыс студентті өз бетіме зерттеу жұмысын орындау әдістемесіне үйретудің бір нысаны болып табылады. Оқу жоспарында курстық жұмысты орындау студенттің өз бетімен ғылыми зерттеу жұмысын жүргізу қабілетін дамытуды, ұсынылған зерттеу тақырыбы бойынша әдебиеттермен жұмыс жүргізу әдістемесін қалыптастыруды, курстық жұмыс жазу кезінде зерттеу мәселесі бойынша қойылған міндеттерді, орындау барысында зерттеу әдісі және мүмкіндігі бойынша эксперименттер жасауды меңгеруді, студенттің өзекті мәселелерді іздеу қабілетін дамыту және алынған нәтиженің теориялық және тәжірибелік маңызын түсіне білуін, жүргізілген зерттеудің негізге ала отырып объективті негізгі қорытындылай жаса білу шеберлігін дамытуды қамтамасыз етеді. Курстық жұмыс өз кезегінде мазмұн мен нысанның диалектикалық біртұтастығын көрсетеді. Мазмұн тақырыптың өзектілігі мен алынатын мәліметтер көлемінің анықтылығы мен және жеткіліктілігі мен жұмыстың нәтижесіндегі қорытынды түйіндердің объективтілігі мен анықталады. Нысан дегеніміз жұмыстың материалын мазмұндау және оны рәсімдеу тәртібі мен стилі. Курстық жұмысты дайындау, орындау және оны қорғау процесі бірнеше кезеңнен тұрады. Курстық жұмысты тақырыбын таңдау және бекіту, ақпарат көздерін таңдау және зерттеу, курстық жұмыстың мазмұны және оны рәсімдеуге қойылатын талаптарды зерттеу, курстық жұмысты жазу, курстық жұмысты жазуды аяқтау және оны кафедраға ұсыну, қорғау үшін баяндама тезистерін дайындау, курстық жұмысты қорғау. Курстық жұмыстың тақырыбын таңдау және бекіту. Курстық жұмыстың тақырыбын таңдау кезінде студент курстық жұмысты жазу мен қорғаудың негізгі мақсаты зерттелетін мәселелерді шешу бойынша теориялық білімнің дағдылардың шеберліктің тәжірибесінде жүзеге асырылуын көрсету екендігін ұғыну қажет. Курстық жұмыстың тақырыбын таңдау іс жүзінде қолда бар материал, ғылыми жетекшінің кеңесі мен студенттің өзінің қалауы ескеріле отырылып жүзеге асады. Курстық жұмыстың тақырыбын студент берілген пән бойынша кафедрада бекітілген үлгілілік тақырыптардың тізімінен таңдайды. Егер студент жұмыстың тақырыбын өзі ұсынатын болса, бұл тақырып курстық жұмыс орындайтын пәннің атауына сәйкес келуі керек. Бір академиялық топта немесе курста оқитын екі немесе одан да көп студенттерге бірдей тақырыпта курстық жұмысты орындауға рұқсат етілмейді. Курстық жұмыстың тақырыбын бекіту үшін студент таңдап алған тақырыбын кафедрадағы курстық жұмыстарды тіркеу журналына тіркеп, өзінің аты-жөнін және тегін таңдап алған тақырып атауын және тіркеу мерзімін көрсетіп, сонымен қатар қол қоюы керек. Курстық жұмысқа жетекшілік ету. Жұмысты жазу барысында көмек көрсету, сонымен қатар жұмыстың орындалуына бақылау жасау үшін және студент материалдарды таңдау, жұмысты жазу және рәсімдеуге байланысты кез келген мәселе бойынша кеңес алу үшін ғылыми жетекші дайындалады. Студент курстық жұмысының тақырыбын бекіткеннен кейін ғылыми жетекші оған жалпы сипаттағы кеңестер береді. Олар нормативтік құқықтық актілермен, арнайы әдебиеттермен және де басқа ақпарат көздерімен жұмыс жүргізу тәртібі, курстық жұмыс мазмұнын, яғни кіріспенің, оның жекелеген бөлімдерінің, қорытындының жалпы мазмұнын құрастыру, жұмыстың мәтінін басу және орналастыру тәртібі, пайдаланылған қайнар көздер тізімін рәсімдеуге және тағы басқа мәселелер бойынша ақпарат береді.
ғылыми жетекші жұмыс жоспары мен курстық жұмыстың бөлімдерін негіздеуге қатысудан басқа курстық жұмысты дайындауға тікелей және жүйелі түрде жетекшілік етеді. Курстық жұмысты қорғауға жіберуге рұқсат береді. Курстық жұмыстың қорғалуын бағалайды. Ақпарат көздерін таңдау және оларды зерттеу. Курстық жұмыстың сәтті жазылуына, зерттеу тақырыбына қатысты ақпарат көздерін шығармашылық деңгейде зерттеу әсер етеді. Ақпарат көздерін зерттеуге студент курстық жұмыстың тақырыбын таңдап біткеннен кейін бірден кіріседі. Бұл жұмыс процесінде ол тиісті зерттеу мәселесінің қазіргі кездегі жағдайын зерттеуге тиіс. Зерттеуге кірісуден бұрын студент пән бойынша бағдарламаларда кеңес берілген негізгі және қосымша әдебиеттермен танысуға тиіс. Студент бұрын зерттелген және зерттеу жоспарланған тақырыптардың таңдалынып алынған тақырыпқа жақындығына анализ жасау қажет. Жинақталған әдебиеттерді зерттеу кезінде бұл жұмысты бағалаудың критерийі ол материалды жұмысты жазу барысында пайдалану болып табылады. Оқулықтарды және мақалаларды жинақтау кезінде қалалық кітапханалар мен оқу орындарының оқу залындағы әдебиеттерді жүйелі нұсқаулықтарды қолдана отыра жүргізулері қажет. Зерттеуді энциклопедиялар мен сөздіктерден бастау қажет. Одан кейін оқулықтар мен монографияларды, содан соң журнал материалдарын зерттеу қажет. Қайнар көздермен танысу кері хронологиялық тәртіппен жүргізілуі тиіс. Яғни алдымен соңғы кездері жарияланған мақалаларды, одан кейін алдыңғы жылғы, 2 жыл бұрынғы мақалаларды қолдану керек. Курстық жұмыстың мазмұнын жоспарын құрастыру тәртібі. Курстық жұмыстың мазмұнын жоспары белгілі бір тәртіпте құрастырылған құрама бөліктерінен кіріспе тараулар, қорытынды және тағы басқа жұмыста ашылуға тиіс негізгі мәселелерден тұрады. Уақытында және дұрыс құрастырылған жоспар ғылыми жетекшінің алғашқы кеңесі сияқты ұйымдастырушы фактор болып табылады. Бұл ақпарат көздерін, тәжірибе материалдарын дұрыс жинауға, курстық жұмыс материалдарын кезектілігі бойынша мазмұндауға мүмкіндік береді. Сондықтан да жоспарды құрастыруға студент көп көңіл бөлуі қажет. Курстық жұмыстың мазмұнын және рәсімделуіне қойылатын негізгі талаптар. Курстық жұмыстың құрылымдық элементтері болады. Титулдық беті, мазмұны, кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды, пайдаланылған қайнар көздер, тізімі, қосымшалар болып табылады. Титулдық бет жұмыстың бірінші беті және құжатты іздеуге қажетті ақпарат көзі болып табылады. Титулдық бетте келесі мәліметтер болуы қажет. Жоғары оқу орнының, факультеттің, кафедраның атауы, курстық жұмыстың атауы, студенттің тегі, аты жөні, тобының нөмірі, ғылыми жетекшінің тегі мен инициалдары, лауазымы, жұмыс орындалған қала және орындалу мерзімі жылы көрсетілуі керек. Титулдық бет, дипломдық жұмыс беттерімен бірге жалпы нөмірлеу құрамына енеді. Беттің нөмірі титулдық бетте қойылмайды. Кіріспе. Кіріспеде зерттелетін мәселенің қазіргі кездегі жағдайына қысқаша сипаттама беріледі. Және курстық жұмыстың тақырыбының көкейкестілігі талданады. Студенттің тақырыпты таңдау себебі жұмыстың зерттеу деңгейі мақсаты көрсетіледі. Курстық жұмыс тақырыбын ашу мақсатында негізгі міндеттер қойылады. Сонымен қатар жұмыстың құрылымы көрсетіледі. Кіріспе тақырыбы нөмірленбейді. Кіріспе мәтіннің екінші бетінде мазмұндалады. Негізгі бөлім
курстық жұмыстың бұл құрылымдық элементін тарауларға, бөлімдерге және пункттерге бөлу қажет болып табылады. Бір тараудан екіншісіне көшу курстық жұмыстың мазмұнымен анықталады. Алайда барлық тараулар бір-бірімен тығыз байланысты және қисынды кезектілікпен берілуі қажет. Бірінші тарау. Бұл тарау курстық жұмыстың теориялық негізі болып табылады және зерттелетін мәселенің әдістемелік аспектілерін ашатын, нақты жағдайға шолу жасайтын теория тәжірибеде мәселенің зерттелу деңгейін біздің еліміз бен шетелде оқыған ұқсас мәселелердің шешілуіне анализ жасайтын бөлімдерден тармақтардан тұрады. Студент курстық жұмыстағы анализ жасалатын мәселелер шешілу үшін қолданыстағы заңнаманың жетілдіру мақсатында бұл саладағы өзінің білімін, теориялық білімі мен жинақталған тәжірибесін қолдана білу шеберлігін көрсетуі қажет. Сонымен қатар зерттелетін мәселелерді шешуге қажетті нормативтік құқықтық актілерге сын көзімен шолу жасап, оның қазіргі кездегі талаптарға сәйкестігіне сипаттама беруі қажет. Екінші тарауда зерттелетін сұрақтар жалпы теориялық ережелер мен тәжірибелік материалдар тұрғысынан мазмұндалады. Яғни тарау тәжірибелік материалдар, нақты мәліметтер, есептеу статистикалық ақпараттар, нормативтік құқықтық құжаттар мен байланысты жұмыстың негізгі идеясын қамтуы керек. Студент жаңа идеяларын алдыңғы қатарлы отандық және шетел тәжірибелерін талдау қабілетін, жағдайды кешенді анализдеуден туындайтын бағалау мен қорытындылар жасай білуі қажет. Үшінші тарауда бұл курстық жұмыстың тақырыбына байланысты әртүрлі мазмұнда болуы мүмкін. Яғни екінші тарауда қарастырылмаған теория мен тәжірибе тұрғысынан басқа да сұрақтар зерттелуі мүмкін. Тәжірибелік материалдарды теориямен тығыз байланыстыра отырып жүргізілген зерттеулердің нәтижесінде зерттеу мәселесін жетілдіруге бағытталған студенттің өзінің ұсыныстары мен басқа авторлардың ұсыныстары беріледі. Әр тарау осы тараудың мазмұны бойынша қысқа түйіндер жасаумен аяқталуы керек. Соңында қорытынды бөлім беріледі. Бұнда қорытындыда зерттеу нәтижесінде жасалған негізгі түйіндер мен ұсыныстар беріледі. Сонымен қатар қойылған міндеттердің шешілу деңгейі көрсетілуі қажет. Түйіндер курстық жұмыстың мазмұнын, маңыздылығын және жұмыстың тиімділігін толық сипаттайтын қысқа әрі нақты болуы керек. Қорытындыда жұмыстың мазмұнында бірде-бір рет айтылмаған жаңа ақпараттар болмауы керек. Қорытынды мәтіні 2-3 бетте мазмұндалады. Соңында нүкте